Магистратура мен PhD докторантарына грант 3 есе көп берілетін болды. Себебі ғылым жолын қуып, ғылыми жаңалық ашқысы келетін жастардың саны күрт кеміген. Бүгін үкімет қабырғасында ғылым және жоғары білім министрі ғалымдардың орташа жасы 50-ден асып бара жатқанына қынжылатынын айтты. Сол себепті елімізде кезең-кезеңмен жас ғалымдардың айлығы көтеріліп, жақсы жайлы жұмыс істеуіне жағдай жасаймыз деп уәде беріп отыр. Сондай-ақ министр Түркияда қиын жағдайға тап болған Қазақстан студенттерін қабылдауға дайын екендерін айтты. Айта кетейік, түрік жерінде шамамен 8 мыңдай отандасымыз оқиды. Шетелде білім алып жүріп, басына үс түскен барша азаматтарымызға әрдайым жағдай жасалатын болады. Олар үшін қабылдау ережелері де өзгертілді. Бұған дейін студенттер тек сессия кезінде ғана ауыс алатын. Сондай-ақ министр саясат Нұрбек сырттай білім беру жүйесінің ауылы алысқа кеткенін айтты. Бұл жүйе енді болмайды, себебі тек сессия кезінде ғана төбе көрсетіп, диплом алған мамандар қазіргі таңда сапасыз кадрлар қатарын көбейтіп жүр. Бұдан бөлек үкіметте ғалымдардың жағдайы да сөз етілді. Айтуынша ғылыми зерттеу орталықтарында кеңестік дәуірдің көзіндей көне зерттеу құрылғылары тұрады. Көбіне тек музей экспонаты ретінде тұрған бұл аппараттар ғылымға деген қазіргі жастардың ынтасын жояды. Сол себепті әуелі ғалымдардың жұмыс орнын заманауи техникамен жабдықтап, жалақысын өсіру алдыма қойған бірінші міндет, дейді министр. Былтыр 47-ден бастап 1200 жетекші ғалымдарымыздың жалақысы 70%-ға өсірдік. 47-ден бастап. Яғни орташа есеппен былтыр мысалы орта есеппен 152 мың теңге болған тұғын. Біздің ғылыми зерттеу қызметкерлердің орта жалақысы. Жарты жылдың ішінде былтыр қазір 252 мыңға біз өсірдік. Бұл орта. Жалақысы. Қазір сол жетекші 1200 ғалымдарымыз 1,5 миллионның аясын алады. Бакалавриаттан кейінгі білімін ғылыми дәрежеге дейін өсіргісі келетін жастарды көбіне оқу ақысының қымбаттығы тоқтатады. Сол себепті министрлік магистратура мен PhD докторанттарына гранттарды 3 есе көбейтіп, бакалавриатпен теңестіреміз деп отыр. Ал ғылым жолын қууды жастайынан мақсат еткендер енді Қонаев қаласында салынатын академиялық қалашықта білім алады. Қазір 97 гектар жер жергілікті әкімдік тарапынан бөлініп, өндірістік аймақта құрылыс жұмыстары басталған. Дәл осы қалашықта Алматының ең белді жоғарғы оқу орындарының ірі факультеттері де көшіріледі. Бұл бір мезетте 35 университетте 255 мың студент білім алып жатқан, Алматының жүктемесін азайтуға сеп болады, дейді саясат Нұрбек. Айжан Шымшидин, Дидар Елеуов, Информбюро, Астана. Елде болып жатқан елеулі оқиғалардан хабардар болғыңыз келсе, Информбюроның YouTube парақшасына тіркеліңіз. Әрі лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыз. Эксклюзивті жаңалықтар, журналистік зерттеулер тек қана сіздер үшін. Информбюро, ақиқатын айтайық.